Жамбылдықтар үшін ұлтымыздың терең тарихына мол мағлұмат алып, әдебиет пен мәдениет әлеміне жақында түсу үшін алысқа барудың қажет жоқ. Рухани дүниемізді халыққа қол жетімді ету мақсатында Таразда руханият орталығы ашылған еді. Онда Қазақ хандығының құрылу тарихы, жергілікті ақын жазушылардың өмірі мен өнегесі, осы өлкеден шыққан ұлы тұлғалардың өткен жол жайлы мәліметтер жинақталған. Бүгінде бұл орталыққа келушілер көп. Әріптесім Нұржан Мергенбай руханият ордасының жұмысымен танысып қайтты. Ашылғанына 6 ай болған руханият орталығы 3 зал мен шағын кітапханадан тұрады. Қазақ хандығы, дала дарабоздары мен ұлы дала перзенттері деп аталатын бөлмелерде көптеген мәліметтер жинақталған. Дала дарабоздары Байзақ Мәмбетұлы қазіргі Байзақ ауданының аты берілген аудан. Нұрмағамбет Баймырзаұлы Балуан Шолақ, Тұрар Рысқұлов. Орталыққа күніне 50-ден астам адам келіп кетеді екен. Әсіресе әдебиет пен мәдениетке қызығушылығы жоғары жастар бұл жерден шықпайды. Барлығы айдан анық, керек жерін табасың, іздейсің. Тарихтары өзінің төлбетінде жазылып тұр барлығы. Келгенде зор мәлімет аласын. Сондай-ақ мұнда ақын жазушылар мен басқосулар өткізіліп, шығармашылық кештер ұйымдастырылып тұрады. Бұрын белгілі әдебиет және өнер майталмандарын тек газет беттері мен теледидардан көріп келген көпшілік үшін енді олармен жүзбе-жүз кездесуге мүмкіндік туып отыр. Ашылу керек идеясы халықтың сұранысынан ғой. Өзіміздің жазушылардың жас ақындар мен алғы буын, орта буын, кіші буынның бас қосатын орталығы керек жазушылар одағы секілді. Бірге пікірлесіп тұратын, бір-бірін іздеп тұратын және ол жазған шығармаларын елге беретін бір орталық керек. Ұлттық бірегейлікті сақтау, салт дәстүріміз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетімізді сақтау, жалпы айтқанда ұлттық рухымыз бойымызда мәңгі қалуға тиіс деген еді елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында. Орталықтың жұмысы аймақ тұрғындары үшін осы міндетті орындауға кеңінен жол ашып отыр. Руханият орталығы ұрпаққа бағдар беретін рухани дүниеде мынау бабалардың сонау баба шығармаларын алып келіп, өзіміздің мынау ұлтымыздың дәстүрлі өнері бар, шығармашылық өнерлері бар, бәрі бірігіп жинақталып, осы жерде біз насихатталатын болады. Осы бағытта біз жұмыс атқарып жатырмыз. Орталық мамандары құнды мұраларды жинақтау ғана емес, оларды зерттеу жұмыстарын қолға алмақшы. Кейіннен бүкіл құжаттарды цифрлы форматқа көшіріп, электронды құрылғылар арқылы танысуға мүмкіндік жасалады. Нұржан Мергенбай, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, қорытынды жаңалықтар, Тараздан.